Алматыда экологиялық көлік құралын жалға беретін компаниялар мәжіліс депутаттары мақұлдаған заң жобасына қарсы шықты. Олар жаңа ережемен келіспейтіндерін жеткізді. Айтуларынша, самокат мінген жандарды жолдың оң жақ бөлігімен жүруге рұқсат беру өте қауіпті. Оған қоса жаяу жүргіншілер жолағындағы қозғалысты сағатына 6 шақырым жылдамдықтан асырмау мүлдем қисынсыз дейді. Толығырақ тілшіміз Сымбат Ғалымбекұлы айтып берсін. Алматыда электросамокатты жалға беретін 4 компания бар. Солардың ішіндегі ең ірі мекеме бүгін журналистерді жинап, қос дөңгелекті көлік құралына арналған заң жобасының кемшін тұстарын жіп кетізді. Олар самокат мінгендерге жолдың оң жақ бөлігімен жүруге рұқсат беру өте қауіпті деп отыр. Соның салдарынан жол апаты да көбейетінін жеткізді. Самокаттарды тротуардан жаңа жолдың бойына оң жақтан жүруге мәжбүрлеп жатыр. Ол мәжбүрлегеннің қандай қауіпі бар? Біріншіден, жолдың бойында жүрген азаматтардың самокатпен ДТП-ға түсу қаупі өте көп. Құлаған кезде ол жағдайда ол тротуарда құламайды, ол жолдың бойында құлайды. Жол бойында машиналардың көптігіне байланысты ол қиын себептерге келуі мүмкін. Екіншіден, жол бойына шыққан кезде самокат жүргізушілеріне шлем кигізуді сұрайды. Ол шлем біріншіден машинамен соқтығысуға қарсы шлем емес. Жаяу жүргіншілер жолағында қозғалысты сағатына 6 шақырым жылдамдыққа шектесе, самокатқа сұраныс азайып, қып-қызыл шығынға батамыз дейді кәсіпкерлер. Себебі тұрғындардың дені самокатты діттеген жеріне жылдам жету үшін пайдаланады. Компания өкілдері қаланың көп көшесінде веложолақ салынбағандықтан самокат тізгіндегендер онсыз да қатты жүре алмайтынын алға тартады. Ал әкімдіктегілер шаһардың барлық көшесіне веложолақ салуға инфрақұрылым мүмкіндік бермейтінін жасырмайды. Алматының инфрақұрылымына сәйкес әр көшеге саламаймыз, өйткені бір көшенің біреуі үлкенірек, біреуі кішірек. Енді ол жерге бір велап аласа, мысалы 2 метр, 4 метр салатын болса, уже көшенің өзі кішірек қалады. Кикшеринг компаниялармен бірлесіп қарастырамыз, енді тағы қай жерлерге салуға болады. Бүгінгі таңда бізде қалада 80 шақырымға жақын велопаласа мен веложолдар бар. Бекнұр Сейтжанұлы самокаттан гөрі жаяу жүрген қауіпсіз әрі денсаулыққа пайдалы дейді. Қалта түбін қақпайтын көлік құралын бірнеше жыл пайдаланған жігіт ағасы осындай тұжырымға келіпті. Мен енді бірнеше самокатты кикшерингтің сервистерін көрдім, кімдердің достарымнан да алдым. Мен алғанда көрдім, мен мысалға басқаша болып кетеді екенсің. Мысалға сен жүресің ғой, саған скорость жетпейді, қатты айдағың келеді. Жаяу жүретін адамдар, пешеходтар, солар сендегі саған кедергі болады. Солар сен жек көріп кетесің, тіптен сен. Соншама мына барьер болып кетеді да, мына жақта сен пешеходсың, пешеход болып жүріп кележатқанда сен самокатшы жек көресің. А самокатшы болып кележатқанда сен пешеход жек көресің. Сондықтан осындай барьер бір-бірімен келісімге келмейтін сияқты. Заңгер Ғабит Өмірбек самокат пен темір тұлпар тізгіндейтіндердің жазасы мен айыппұл мөлшері бірдей болатынын айтады. Бірақ самокаттың барлығын тіркемей, жол ережесін бұзғандарды тауып, жауапкершілікке тарту өте қиын. Әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінде көзделген заңнаманың бәрі самокаттың да жүргізушісіне қолданылатын болады. Өйткені ол жүргізу куәлігімен жүруге міндеттелген көлік болғандықтан ол толыққанды автокөлік ретінде есептелінетін болады. Әрқайсысын учет жасау керек, тіркеу жүргізу керек. Әр самокатта көліктегіне техпаспорт болуы тиіс деп есептеймін. Өздерінің нөмірі болуы мүмкін. 2 күн бұрын мәжіліс депутаттары электр самокатқа қатысты арнайы заң жобасын мақұлдап, сенатқа жолдаған болатын. Жаңа ережеде осы көлік құралына бірнеше адамның мінгесіп жүруіне, жүк тасымалдауға тыйым салатын және жол қиылысы мен бағдаршамнан өткенде самокаттан түсіп, жаяу өту керек деген талаптар да бар. Сымбат Ғалымбекұлы, Қайрат Зиябеков, КТК.